Құрметті Аяз ата, мен сізді қатты сағындым. Қашан келесіз? Осы жылы маған машина, қарындасыма кукла, атама мәсі гәлөш әкеп берші. Аяз ата! Ата, Аяз ата келді ғой. Мә, арманымыз орындалады. Ата! Ата! Ай, не болды? Аяз ата келді! Аяз ата! Аяз ата келді! Аяз ата келді! Аяз ата! Сәлеметсіңдер ме, балалар? Асулармен алысып, жүйрік желмен жарысып, мен де келдім сендерге. Аяз ата, мен сізге бар ғой, тапақ дайындап қойдым ғой. Тақпағыңды қоя тұр, балам. Басым ауырып тұр еді. Бас жазатын бір нәрсең бар ма, бала? Атаңа ереді, алқаш, алқаш, қолыма түстің бе? Қашан қоясыңдар халықты адастырғанда? Бала шағаны алдағанда қашан қоясыңдар? 70 жыл мені алдадың, 30 жыл баламды алдадың. Енді неменеме ауыз салдың ба сен? Ақсақал, қойсаңызшы. Ата, ата, армандарды орындайтын Аяз ата ғой ол, болмасаңызшы. Кім? Мынау. Мә саған Аяз ата. Ал. Көрдің ба? Баука, братан? Өткенде анау. Ана ішіп алып, былтыр, карантиннің кезінде. Қанша қызды зорлапсың ғой сен? Мен емес қол, басқа Аяз ата ғой, ақсақал. Какая разница сенің? Бала басқаша, бір коллективсіңдер бәрің. Ақсақал, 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 біз мен емес қой, басшылық қой, мені жіберіп отқан ба. Я басшылығының әкесінің аузын сенің. Баука, братан! Баука, братан, жүндері қалды ғой. Ата, сонда Аяз ата деген бұрыннан өтірік болған ба? Өтірік қой, өтірік қой. Арманыңды маған айтпайсың ба? Мен ақ орындаймын ғой саған арманыңды. Не керек саған? Машина, қарындасыма кукла керек. Болды, ертең пенсия алайын, әперемін саған. Болды, ата.